су өткізу құбырларының жоқтығы ма, әлде күннің кенет жылынып кеткені ме? Бүгінде бірнеше елді мекендегі үйлер су астында қалды. Өңірдегі жағдайға байланысты төтеншеліктер мен депутаттар су тасқынының алдын алу шараларын талқылады. Қазіргі таңда Рождественка ауылының маңында облыстық маңыздағы жол қарасудың астында қалды. Бұдан бөлек су үйлер мен аулаларға кіріп үлгерді. Сонымен қатар қазір Ақтоғай, Баянауыл, Аққулы, Май аудандар мен Ақсу ауылдық аймағында да су елді мекендердің ішіне жеткен. Қыс уақытында Павлодар облысында 1 миллион текше метрге дейін қар шығарылды. Қазір бізде облыс бойынша мәселелі тұстар бар. Бұл жауған жаңбыр мен топырақтың қатып тұрғандығымен байланысты. Осы ретте төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары депутаттарға көктемгі тасқыннан қорғану мақсатында жүзеге асыруға тиіс бірқатар шараларды ұсынды. Бірнеше ұсыныс тасталды. 2021-2023 жылдарға арналған су тасқынының алдын алу жол картасын жүзеге асыру. Павлодар қаласында нөсерлік суларды өткізетін құбырлар жүйесінің жобалық сметалық құжаттамалық және сараптамасын тездету керек. Екінші, Павлодар тұрғындар орталықтандырылған кәріз жүйесіне көшуін жеделдету. Одан бөлек Сәтбаев арнасы арқылы өтетін нөмірі 87-ші платинаны бекіту тиіспіз. Баянауылда жылда су астында қалатын жол мәселесін де шешу керек. Отырысқа қатысқан Қазгидромет өкілдері ауа райы алдағы 3 күнде плюс 15, плюс 18 градусқа дейін жететіні хабарлады. Бұл да қазіргі жағдайды ушықтырып жіберетіні сөзсіз. Потепление начнется там понедельник, вторник, среда. Вот высокие температуры будут в районе 20 градусов. Поэтому вот где-то, наверное, все-таки вот оттаивание почвы начнется в течение, вот в конце недели. Айта кетейік, Рождественка ауылының 2014-2015 жылдары осылай су басқан, алайда соңғы 6-7 жылда жағдай қайталанбағандықтан ол қауіпті аймақтан шығарылды. Енді төтеншеліктер ауылды қайта тізімге енгізетін болады. Келесі жылы бұл жерде не дамба, не су өткізетін арна салынбақ. Самал Қалиқызы, Алексей Мекедов, Ертіс ақпарат.